Менің есімім Айдар. Биыл мектеп бітіремін. Қандай мамандықты таңдарымды білмей жүрмін. Мансап компасы платформасында Қазақстандағы мамандықтар туралы толық ақпарат пен нақты статистика бар. Мен автомеханик мамандығын таңдап, қай университетке түсу керегін білдім. Екінші курстан кейін Skills Еңбек платформасында дағдылар бойынша қосымша курстан өтіп, жұмысқа орналастым. Еңбек HR модулінде жұмысқа орналасу үшін қажетті құжаттарды тез жинап, еңбек шартына онлайн қол қойып, бірден жұмысқа кірістім. Еңбек KZ мектеп түлектері үшін мамандық іздеуде бағдарланудың, біліктілікті арттырудың, барлық жастағы адам үшін жаңа дағдыларды игерудің және жас маман үшін жұмысқа орналасудың бірегей мүмкіндігі. Өз ісіңді Еңбек KZ-тен тап.